Мен бүгін Еркеназ және бұл менің Тока Боканың екінші сериясын түсіретін боламын. Мен бастамас бұрын лайк басып тіркелуді ұмытпаңыздар. Так, мен ертең енді сабаққа барамын. Сол үшін ерте ұйықтайын, сосын барып, уже ертең күшті күн болады. Ертең бірінші рет сабаққа баратын боламын. Ал онда маған сәттілік, қайырлы түн. Келесі күні. Так. Тұра ғой балам, тұра ғой, сабаққа барасың. Бүгін мен сабаққа барамын. Шайыңды ішіп ал, сосын барып киіміңді киіп сабаққа бара бер. Жақсы. Бүгін мен күнім өте күшті өтеді деген ойдамын. Так, не жасап алсам екен? Все, осындай тамақ ішейін. Сосын кофе ішейін. Так, мынаны қоя салайын. Енді киінемін. Ол жақта кітаптарды беретін шығар. Өзімен бірге сумкамды ала салайын. Так, осы школьный форманы киемін. Маған осындай школьный форма кисін деді, өйткені бүкіл балалар осындай киеді, қыздар. Так, өзімен бірге дәптер сала салайын. И бір ручка. Все болды. Енді кетерсем болады. Все, мен кеттім. Мені қазір водитель апарады. Так, водителім қайда вообще? Ой, күтіп қалған шығар. А, тұрдың ба? Аха. Жүр, апарам. Так, міне менің мектебім. Мына сумкаңды ал. Мен кеттім, болды. Сау бол. Сау болыңыз. Так, балалар, сабақтың бастауына 5 минут қалды. Сол 5 минутта сендерге бір нәрсе айтайын. Қазір жаңадан бала келеді, қыз келеді. Соны не обижать етпеңдер, тиіспеңдер оған, ема. Ол жаңадан келген ғой, қазір уже келеді. Бай, кешіккен сияқтымын. Сәлеметсіз бе, кешіккен жоқпын ба? Жоқ, дәл келдің, отыра бер. Міне, бұның аты Еркеназ. Отыра ғой, Еркеназ. Ана сумкаңды шкафчикке сала саласың, сосын кітап ештеңе алып келмейсің. Мына жақта уже бар кітап. Жақсы. Ал кітаптарыңды алыңдар, қазір таратып берейін. Так. Как раз. Все. Мынау тақырыптан бастаймыз. 6-шы бетті ашыңдар. Мынау, сосын мынаны оқыңдар. Мә, нағыз бір түрлі ғой. Новенькая, новенькая ма? Сол ғой. Бір түрлі маған ұнамайды что-то ше. И нормально шығар. Қыздар, шуламаңдар, сыныспеңдер. Жақсы, кешіріңіз маған. Привет, привет. Сенің атың кім? Еркеназ. Сенің ше? Менікі Көркем. А, танысқаныма қуаныштымын. Мен де қуаныштымын. Так, қыздар, тынышталыңдар, болды, оқыңдар. Кешіріңіз, мұғалім. 45 минуттан кейін. Балалар, сабақ аяқталды. Кітаптарыңды жинаңдар. Сосын переменге шығып келіңдер. Так, балалар, болды. Сабақ аяқталды. Кеттік, ұлдар. Кеттік, Көркем. Кеттік, Еркеназ. Мә, білесің ба, мен үйде осылай дайындалдым. Иә, иә. Мә, анау шынымен де ана қыз біртүрлі екен ше. Жүрші, көрейік. Ей, жолдан былай тұрсаңшы. Мен сендерге не істедім соншамалы? Өздерің ғой. Сен сонда бізді біз бастадық деп тұрсың ба? Ха, қумаңдаршы, а? Мыналардың бастары істемей. Ей, тиіспеңдер шиша. Ойбай, мына қыздың еще мінезі бар екен ғой. Кеттік. Бұларға қарап тұрғанша. Осы қыздардың, иә. Мә, ана қыз ше, шынды мінезі бар екен бір. Соншамалы нервқа тиіп кетті ғой. Ой, айтпасаңшы. Жүр, кеттік, асханаға барайықшы. Давай. Ойбай, анау әлі ренжіп отқан несі, тупой. Көркем, давай бір нәрсе заказ берейік. Давай. Жүр, пирожное жейік. Тез тез жеп алайық, қазір қоңырау болады. Иә. Тыр, тыр. Сабақ басталып жүр, мұғалім ұрсады тағы да. Ей, біз де барайық сабаққа. Жүр. Жүріңдер. Тез тез кіреміз қазір, математика болады. Так, тақтаға шығамыз. Кім шығады екен? Так, только мен емес, только мен емес, только мен емес. Так, сен шығасың. Ой, блин. Так, мынаны қос, сосын көбейт, оны бөл. Қалай, қалай? Айтсайшы. Так, подсказка бермейміз. Алты, алты. Мен сендерге не дедім? Саған не дедім, ма? Берме. Так, білмейсің, отыр, екі. Мен шығайыншы. Так, новенькая, шық. Мұғалім, менде кітап жоқ қой. А, сен не бергенін де білмейсің ғой. Жарайды, отыр. Шығайыншы. Так, Мен, мен. сен оның құрбысысың ба? Иә. Онда сен шық. Так, аха, дұрыс, отыр, бес. Молодец, бес. Бағаларыңды айтып шығамын. Так, сен екі алдың, екі, төрт, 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 екеуіне бес. Все, сабақ аяқталды. Мұғалім неге бізге екі? Сендер түк шығармайсыңдар. Олар даже не есептеген де жоқ, айтқан да жоқ қой. Мен өзім білем қандай баға қоятынымды. Сосын сендер дұрыстап андай есеп шығаруды үйреніңдер. Нечестно ғой. Нечестно, нечестно дегенді білмеймін. Барыңдар, кетіңдер. Ертең дене шынықтыру киімді алып кетті үйге. Иә. Мен водителім келіпті ғой. Пока, давай. Пока, күшті кет. Пока. Пока. Ертең кездесеміз. Давай. Кеттік. Шын айтсам, бүгінгі күнім маған сабақта ұнамады. Анашым, сабақтан келдім. Сабағың қалай өтті? Нормально. Мен қазір жұмысқа барамын. Сен тамағыңды ішіп, сабағыңды оқи бер. А, бүгін бізге сабақ берген жоқ. Просто дене шынықтыру киімін алып келсін деді. А, жақсы, жарайды, онда мен кеттім. Уф, кеттім. Все. Кеттім, тамақ іштім. Так, бір шағынан мелкиларға барып келейік. Сосын заттарды әлі апармапты ғой. Қалайсың? Жақсымын сені көргеннен кейін. Так, жүр. Қазір бассейнге түсейік, иә? Давай, давай. Өтірік айтамын. Сен ауырып жүрген жоқсың ба? Жат ұйықта. Так, всё. Так, ал мен өзім қазір мына жақта отыра тұрайыншы, соткамды барып. Ойбай, Көркем звондап отыр ғой. Алло, Көркем. Алло, привет. Привет. Не болды? Мені неме ма? Иә. Келе берсе, екеуміз мороженое жейік. Давай. Давай. Жүр, кеттік. Қайда барамыз? Бірінші этажға. Давай. Все, жүр, кеттік. Мә, үйлерің күшті, кайф, байсыңдар ғой сендер. Рахмет. Мынау сен очкиң ба? Жоға. Мен мамамдікі ғой. Менде де осындай үй болса. Арманда, арманда. Жүр, мен саған көрсетейін өзімнің гардеробымды, қара. Мен дене шынықтыруға ертең осыны киіп баратын шығармын. Или новый киім алайық. Давай, жүр, екеуміз новый киім алайық. Давай. Давай. Қарама, осы киім ұнайды больше всего. Кеттік. Мен саған бір киім бере тұрайын да, кие тұрсай. Пока что іліп қоя тұрамын ғой. Жүр, киім қарайық. Так, мына жақта бір магазин бар, старый, соған кіріп көрейік. Келдік, жүр, Көркем. Жүр. Мына күшті екен ғой. Саламатсыз. Саламатсыңдар ма? Мына киімдерді ала беріңдер, көріңдер, киіңдер. Рахмет. Көркем ай, сен спортивка алып жүрсің, иә, мен сияқты? Иә. Ағам ғой спортивка. А, мен сестренкаларыма да мындай киім алайын. Қара. Чемодан. Ойбай, міне. Сумка. Иә. Жүр, таңдайық. Маған мынау ұнап тұр больше всего, қара. Сен не аласың таңдап? Ойбай. Мен мына жақтан қарап көрейін. Қазір көр. Мына жақта міне. Нормально ғой, иә? Пижамаға больше всего ұқсайды. Енді басқа таба алмаймыз ғой, осыны ала берсей. Иә, давай. Күшті, саған сатып бере салайын. Мхм. Так. Мен осы киімдерді ала саламын. Жүр, жүр, кеттік. Кеттік. Сатушы жоқ, прикинь. Әй, мен ғой сатушы. А. Так, қазір төлеймін. Міне. Все, болды, бара беріңіздер. Сау болыңыз. Сау болыңдар. Сау болыңыз. Кеттік. Ал, достар, сонымен мен бүгінгі Тока Бокам сериям бітті. Келесі серияны менің каналымда көріңіздер. Тока Бока сериясын көріңіздер. Всем пока-пока. Лайк басып тіркелуді ұмытпаңыздар. Всем пока-пока. Сіздермен бүгін болған Еркина және Көркем.